Ысык-Көлдегі демалыс маусымына адам тарту үшін биыл Қырғыз билігі барын жасап әлек. Жылда туристерден арылмайтын аймаққа жақында елді билеген наразылық шараларының салқыны тиген. Демалушылардың санын арттыру үшін оңтүстіктегі бауырларымыз тіпті отандастарымызды шекарадан күтіп алуға дайын. Әріптесім Диас Нұрақын Ыстық-Көлден әңгімелейді. Кыргызстандагы әйгілі Ыстыккөл жағалауы биылдыққа бос тұр. Мұндағы шомылу маусымының басталғанына 2 аптадан асса да демалушылардың қатары әлі де көбеймеген. Бұған жергілікті кәсіпкерлер жақында болған елдегі ереуілдерді кінәлейді. Сондай-ақ жауынды шашынды қолайсыз ауа райында шетелдік қонақтардың келіп демалуына кедергі келтіріп жатқан көрінеді. Мәселен, жылда дәл осы мезгілде жаппай Алатаудың арғы бетін ағылатын қазақстандықтардың да қатары биыл біраз азайып қалған. Біз барған жағалаудан тек бірен-саран ғана отандық демалушыны кездестірдік. Олардың өзі еңбек демалыстары осы уақытта ғана сай келгендіктен Қырғызстанда бет қалған көрінеді. Көтеріліс болды. Соған қарамай, біз ғаламтордан қарап, бәрін біліп келіп осында демалуға келдік. Жыл сайын келіп тұрамыз. Отпуск или демалыс алып. Мүмкіндік солай болды, келдік. Ауырай-ауырай деп восстанавливается. Айырқалпақ ағайындардың дәл осы демалыс маусым ашылар сәтте ашуға мініп, шеруге шығатын әдеті бар. Мұнан әсіресе жергілікті кәсіпкерлер көп зиян шегеді екен. Мәселен, Ерік Тұрғанбаев биылғы маусымда бір айға кешігіп бастауға мәжбүр. Как простой народ, все опасаемся. Вообще, это уже нам, вот эти все митинги, туда-сюда, это все нам. Алайда жергілікті билік өкілдері өңірдегі жағдайдың тұрақталғанын айтуда. Ыстық-Көл облысының губернаторы Төкен Мамытов жағалаудағы демалыс орындары түгелдей жаз маусымына дайын дейді. Тіпті қонақтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жылжымалы жедел топ құрылғанын жеткізді. Яғни 400-ге тарта тәртіп сақшысы жағалаудағы барлық шипажайлар мен демалыс орындарында күндіз-түні кезекшілік етіп, қылмыстың алдын алмақ. Глава области. Облыс басшысы ретінде айтарым, Ыстық-Көлдегі жағдай тұрақты, ешқандай да қауіп-қатер жоқ. Біз Жетікөз ауданындағы ереуілге шыққан тұрғындармен кездесіп қайттық. Оларды демалыс маусымын тыныш өткізуге мүдделі. Сондықтан қорықпай келіп, біздің елде демалып қайтыңыздар. Алайда қазақстандық туристер Ыстық-Көлге өзгеліктермен баруға жүрексінеді. Себебі көрші елдің жол сақшылары демалушыларды бейберекет тоқтатып тиісетін көрінеді. Қырғыз үкіметі биыл бұл мәселенде ескерусіз қалдырмапты. Жолаушыларды жола енді өздері күтіп алмақ. Қордайдан бастап, биыл біз Қордайдан Ыстық-Көлге дейінгі жолға 12 бекет қойдық. Олардың мақсаты жол ережесін бұзғандарға айыппұл салу емес, керісінше ескерту жасап, қонақтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Яғни кім көрінгенде жөнсіз тоқтатып, мазасын алмайтын болады. Кейбір мәліметтерге сүйенсек, былтыр Қазақстаннан 1 миллионнан астам азамат Ыстық-Көлге барып демалған екен. Бірақ биыл бұлай болмай тұр. Сондықтан қазына қоржынын туризммен толтыратын Қырғызстан кәсіпкерлері қазақстандық демалушыларға әлі де үмітпен қарап отыр. Диас Нұрақын, Шухрат Акчурин, 7 арна, Қырғызстан.